Жерлес хоккейші Әділ Бекетаев әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Ол Қазақстан жасөспірімдер құрамасының сапында Беларусь елінде өткен біріншілікте бақсады. Жарысқа жаһанның үздік 6 мемлекетінен келген команда қатысыпты. Жас спортшымен жүздесіп қайтқан әріптесім Байболат Култанов толықтырады. Әділ Бекетаевтың хоккеймен айналысқанына 10 жылға жуықтапты. Ол осы уақыт аралығында еліміз бен Ресейдің бірнеше командаларында ойнапты. Дәл осы спорт түрін таңдауға спортшыға әкесі кеңес берген. Первый раз его привел то вообще на футбол. Мен бастапқыда баламды футболға апарғам. Кейін ақылдаса келе ол хоккейді таңдады. Қазір ұлым тек осы спорт түрімен айналысады. Өзіне қолына имек таяқ алып, шайба қолаған ұнайды. Біз өзіміздің отбасымызбен оның ойындарын тамашалаймыз. Тартысты матчтарда әділ үшін алаңда отырамыз. Қазір жас спортшы өскемендік Алтай құрамасының намысын қорғайды. Биыл әділ алғаш рет Қазақстан жасөспірімдер командасынан шақырту алып, Беларусь елінде өткен жарысқа қатысқан. 17 жасар хоккейшінің өміріндегі ең ірі додада жерлесіміз 5 ойын өткізіп, қоржынын 2 ұпаймен толықтырыпты. Және ол ел құрамасының жаһандық жарыста 3-ші орын алуына жәрдем берген. Сразу первая игра была домашняя. Бірінші ойында алаң иелері беларусьтарға ұтылдық. Кейін Норвегия мен Франция құрамаларын тізе бүктірдік. Сайыстың 4-ші ойыны неміс хоккейшілермен өтті. Бұл матчта біз 4-3 есеппен жеңіліп қалдық. Соңғы кездесуде австриялық жігіттерді 5-2-мен тасталқан етіп, чемпионаттың 3-ші орнына қол жеткіздік. Енді әділ болашақта өз шеберлігін толықтырсам дейді. Кейін бозбаланың арманы жергілікті құлагер хоккей клубының құрамында ойнау. Байболат Култанов, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.